баршаңызға сәлем құрметті достар. Біздің группада қазір батыл болып жатыр, соған байланысты сабақтар кішкене кешігіп жатыр. Бірақ та біздер қалай болсын сабақтар шығарамыз. Бүгін неке әлі бұған ат қойған жоқпын, қазірше бағдаршам деген ат қойып тұрмын. Мүмкін оны өзгертетін шығар. Ал біз сабағымызды бастайық. Окей, Пиксартқа кіреміз. Пиксартқа бүгін неке осындай сүйкімді қызды таңдап аламыз. Бізге осы фотоны істесең қалай болады деп негізі өзім сұратып алған. Бұл осы қыздың фотосын өте қатты әдемі түседі екен, мінекей жақындатып көрсетейін. Өте сүйкімді қыз. Окей, бастаймыз. Осы кішкентай қызды бүгін фотошоп істейтін боламыз. Біріншіден мен бұны резайт етіп аламын. Окей, панулям істейміз достар. Сосын енді сіздер бұны резайт етудің қажеті жоқ қатты, себебі сіздердің фотоларыңыз резайтты керек етпейтін шығар. Енді клонировать осы функцияны көбісі сұрайды. Осыған бола арнайы сабақ түсірші дейді. Оған ешқандай да сабақ түсірудің қажеті жоқ. Мінекей экранды бір ұрыста бірінші домалақ таңдайсыздар. Енді кез келген жерді ұрсаңыздар көп көмек болып автомат түрде бояғыш қаусады. Мінекей көрдіңіздер, сол кезде мінекей мына жерден размерін үлкейтіп кішкентай қылып аласыздар. Окей, сол кезде мінекей дальше әрмен қарай бояп бояй бересіздер. Көрдіңіздер, мінекей ақтан экранды өзіңіз қалаған жерде ұстап отырсаңыздар, артыңыздан көк еріп отырады. Көк екінші бір жерді көшіріп дәл осылай жүреді. Бұны өздеріңіз былай істеп көріп жаттығу жасап бірден қолдарыңыз үйреніп кетеді. Аса қатты ешқандай қиындығы жоқ бұның. Бұл функцияның енді криви мен инструментке кіріп кішкене ағартып алайын. Ағартып алған дұрыс жалпы. Енді артқы фон ақ болған дұрыс енді, бірақ та ақ болуы қатты маңызды емес. Тек қана бұл фотоның арты кішкене ақтау екен, соған толық ақ қыла салайын деп жатырмын, білесіздер. FX-ке кіреміз, драманы аламыз, жоғарыдағы өшіргіш және де иньянның белгісін басқан кезде бояғыш қаусады. Дәл солай өзімізге керек жерді бояп шығамыз. Енді бұны істеу сіздерге міндетті емес. Мен бұны жай ғана өзіме керек болғасын жасап жатырмын. Біреулер үшін де керек шығар мүмкін, біреулердікі де дәл осындай. Арты кішкене ғана ақ шығар. Дәл осылай бояп аламыз. Окей, сонымен бітті. Мінекей болды. Мына жерден бір фон таңдаймыз. Бірінші фон әдемі түсіп тұр. Мінекей кәдімгі корейстің киноларындағы эффект береді екен бірінші фон. Енді бізде бүгін ешқандай да керекті фото емес, рисовайтпен жұмыс жасаймыз. Слойлармен жұмыс жасауды, рисовайтпен жұмыс жасауды жек көретіндерге арналмайды бұл сабақ. Шыны керек слойлармен жұмыс жасаймыз. Менде басында слойлармен жұмыс жасауды жек көретін. Мінекей мына жерден бірінші түс таңдап аламыз. Фигураға кіріп төрт бұрыш таңдаймыз. Залит басамыз. Мінекей окей, бітті. Дәл осымен енді мінекей төрт бұрышты қылып тура видеодағы сияқты қайталайсыздар. енді сіздердікі де, мен осылай қиғаш істеймін, сіздер мүмкін тігінен істейтін шығарсыздар. Тігінен істесең де ерекше эффект болады бұл. Окей, мінекей біріншісін осылай істеп аламын. Мінекей кересін кішкене тура сол қою түсін кішкене азайтамын. Тура бұны да кішірейтемін. Мінекей енді новый слой, каждый әр нені, әр сызықшаны жаңа слойға басып отырыңыздар. Себебі өшіргеніңізде бір біріне кедергі жасамайды олар. Мінекей екінші түс таңдаймын. Екінші түс мінекей қазір сіздерде көбіңізде мынандай тірлік қалады. Өйтіп істеп отырасыздар да қолыңыз байқамай басқа жерге тиіп кеткенде болды, істелмей қалады, үш алынбай қалады мына. ондай кезде ешқандай қорқыныш жоқ. Ол үшін мінекей жоғарыда шүнтпен аласыздар, сол слой таңдалып тұру керек. жоғарыдағы шүнтте дәл осылай таңдап аласыздар да. Окей, мінекей енді қолыңызбен қалаған бағытқа соғызып ұзартып қысқарта аласыздар. Ол қолыңыз тиіп кеткен ешқандай қорқыныш жоқ. Окей, мінекей енді дәл осылай жалпақ болып қалады. Енді жалпақ болып қалса өшіргішті аласыздар. өшіргіштен тура солай төрт бұрышын таңдап аласыздар да. мінекей өшіргішті үлкейтіп бұнтта солайынан жалпы былайынан созып жалпайтып деп мінекей кішірейтіп алсаңыздар болды. мінекей дәл осылай өте оңай. новыйдан тағы да пустой слойды ашамыз. бірінші тұрған әр сызықты жеке жеке слойға қойып отырыңыздар. себебі бір сызықтардың қоюлығын азайту керек болып қалады. оны азайтқаныңызда сіздің екінші бір слойыңызға кедергі істеп кетуі мүмкін. мінекей екіншісін басын жоғарысынан жібереміз. бұл не деп түсінбей отқан шығарсыздар. дәл осылай бірінші жүйені жасалып аласыздар. мінекей көргендеріңіздей бұның ешқандай
қиындығы жоқ. Бір қолдарыңыз үйретіп алсаңыздар, керемет. Бір ерекше идея десе де болады, енді идея десе де болады, керемет. Бүгін аяқ асты осы қыздың 4-5 фотосы бар, фотосы келді. Соның ішінен өзіме ұнағанын алдым да, аяқ асты сабақ бастап кетіп отырмын. Мінекей, көрдіңіздер, бізде сызбалы процесс аяқталды. Енді кезігіме келсек, әр қайсы слойды азайтып көреміз, қоюлығын азайтып көреміз. Мінекей, мынадан бастайық. Мінекей, қазір көрдіңіздер, осы слойды біз бұл дәл осы слой күйінде қалдырамыз. Енді мінекей, түсінікті шығар, ана көздің суретін бастаңыздар, жоқ болып кетеді. Бұны кішкене қоюлығын азайтамыз. Окей, енді келесі слойды таңдаймыз. Қоюлығын азайтамыз. Қоюлығын азайтып, адамның үстіндегін өшіреміз. Қазір тек қана адамның үстінен бір ғана полоса дейді, немесе жолақ өтуі керек. Қалғандарын өшіріп шығамыз. Қазір фиолетовый де басқасында барлығын өшіріп шығамыз. Өшіріп шығу процесін түсінесіздер, өшіргішке кіреміз. Өзіңізге қолайлы өшіру кесін таңдайсыздар. Сол жерден өшіріп шығамыз. Мінекей, мынау бас жағынан біртүрлі болып қалған сияқты. Меніңше өшіріп тастап көрейік қазір. Мінекей, өшіріп тастап көрейік. Мінекей, өшіріп тастаған мүмкін болады. Енді сіздер егер бастарыңыз тіке тұрып түссе, бұл қалдыра салыңыздар. Дәл қазір мынау бас қисық түскесін, бір көзге басқаша көрініп тұр. Сол себептен сіздер тіке тұрса, қалдыра салыңыздар бұндай нәрсені. Мен бұны жарайды, өшіріп тастай салайын. Окей, бұның бізге зиян тиіп тұр. Керісінше, мінекей, бұл дәл осыны видеода мен қырқып тастауыма болатын еді, әдейі қалдырып отырмын, сіздер түсінікті болып көрсін деп. Енді келесі фиолетовыйды азайтамыз. Фиолетовыйды шашына шейін өшіреміз. Сіздерде дәл осылай бір немесе бірнеше, немесе қолдарыңызды жайып былайына түсіп, қолдарыңызды ғана байлап тастасаңыздар болады. Осындай мен бой суретпен емес, жолақпен. То есть мен қазір дәл қазір түнде түсіріп жатырмын. Түнде түсірсем білесіздер. Сәл окей, мінекей, қолдың да сыртын өшірдік кішкене. Бізде енді келесі көк. Енді біз өшіргіштермен, өшіргішпен жұмыс істейтін боламыз. Егер сіздердің фондарыңыз ақ болса, өшіргішпен міндет түрде жұмыс істеңіздер. Себебі өшіргішпен жұмыс істеген өте керемет көрінеді. Мінекей, бірінші керекті нені таңдап аламыз. Өшіргішке кіріп, міндет түрде фигурадан залитті аламыз. Мінекей, әр жерін осылай әдемі қылып өшіріп шығасыздар. Мүмкін өшірмесеңіздер де болады, бірақ та артқы фон ақ болып тұрған кезде дәл осылай өшірсеңіздер өте керемет болып көрінеді. Бұл дәл қазір бізде артқы фон қою ақ болмағасын, ондай қатты әдемі болып көрініп тұрған жоқ бұл. Мінекей, енді әрмен қарай көріп отырсыздар. Мінекей, көрдіңіздер ма? Мен бұл слойды таңдаған жоқпын. Таңдамағасын бұл өшпей тұр. Слойлардың бір кереметтігі осы. Слойды таңдадым, өзінің слойы бірден өшіріле кетті. Мінекей, бұны бұлай емес, қазір сіздерге көрсетем. Мінекей, көрдіңіздер, ана розовый сары ешқай сөз көрмейді, қай слойды таңдап тұрсыздар. Тек ана сол слойға сызылған жолақ қана өшіріледі. Окей, мінекей, дайын бізде. Енді келесі бізде клип арт. Бұл фотоға қоссаңыздар да болады, бірақ қоссаңыздар өте әдемі көрінеді. Өткенде ғана мен білесіздер, кемпір қосақтың түрлі түрлілерін біреуін пайдаланып көрсеткен, енді келесі жолын пайдаланып көрсетем. Енді әр сабаққа бір-бір идеядан қосып көріп жатырмын. Мендегі бар клип арттарды мінекей жазуын көріп алсаңыздар, осыны пиксарттан скачать етсеңіздер болады. Көздің үстіне, мұрынның үстіне қоямыз. То есть мінекей, мұрынның үстіне қойсам, тура бір қолмен сызылған сияқты өте әдемі көрінеді. Мінекей, көрдіңіздер, түрлі түсті барлық жер. Бұл ұлдарға да болатын, қыздарға да болатын фотошоп. Көбісі айтады, қыздарға фотошоп істесем, ұлдарға болатын да фотошоп істесе дейді. Ол фотошоптың барлығы да ұлдарға да, қыздарға да болады бұлар. Енді міндетті түрде өздеріңізге тура келетін эффект таңдайсыздар. Болды, осымен біздің фотошоп дайын. Мінекей, сіздерге бірнеше идея бердім. Дәл осы идеяларға өздеріңізді басқаша өзгертулер осып істесеңіздер де болады, осылай істесеңіздер де болады. Фотоларыңыздың қалай тұрғанына байланысты. Сіздермен болған мен Мико Про, пайдам тисе қуаныштымын. Сау, саламатта болыңыздар.